Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахи лхамд! Бисмиллахи рахмани рахим! Алхамду лиллахи раббил аламин! والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. құрметті бауырлар, құрметті жамағат, ағалар, апалар, бауырлар, қарындастар, Алла Тағала бүгінгі күнді баршамызға мұбарак қылсын. Алла Тағалаға осы қуанышты күнге жеткізгеніне мың сансыз мақтаулар, ұлықтаулар және Алла Тағаланың сүйікті елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға, оның пәкизат отбасына, саңлақ сахабаларына салаваттар мен сәлем есендіктер болсын. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: Астаъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Қул бифадлиллахи وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтып жатыр: сен айт дейді. Кімге? Бізге, момын мұсылмандарға айт. Олар Алла Тағаланың кеңшілігімен, Алла Тағаланың мейірімімен, рахымымен, оларға беретін нығметімен қуансын дейді. Міне, Алла Тағаланың кеңшілігі, біз қасиетті айдың оразасын ұстадық. Алла Тағаланың кеңшілігі, біз Аллаға бір ай бойына сансыз, есепсіз, шексіз сауапқа ие болатын құлшылықты жасадық. Алла Тағаланың кеңшілігі, рахымы, мейірімі, біз бір ай бойына тарауық намаздарын оқыдық. Алла Тағаланың кеңшілігі, мейірімі, біз бір ай бойына осында хатым Құрандарды оқыдық. Алла Тағаланың Құранымен өмір сүрдік. Және Алла Тағалаға дұға еттік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бізге бекітіп берген садақасын бердік. Ахиретімізге сансыз есепсіз сауапты жинадық. Қадыр түнінде күннің батысынан таңның атысына дейін көзді ілмей құлшылықты жасадық. Алла Тағала баршасын қабыл етсін. Міне, осының барлығы да Алла Тағаланың кеңшілігі, Алла Тағаланың мейірімі. Дін бұл үлкен Алла Тағаланың бізге берген ислам нығметі. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ва атмамту алейкум ниғмати» дейді. «Сендерге нығметімді тамамдап бердім» дейді. Міне, осы дінді біз нығмет болған, Алла Тағаланың мейірімімен, рахымымен, кеңшілігімен бізге нәсіп еткен дінді ұстанып, сол дінге ерушілер, мұсылмандармыз. Сондықтан Алла Тағалаға мың да бір шүкір болсын. Міне, осы құлшылықтың бәрін орында біткеннен кейін айт күні сендер қуаныңдар деп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар: «Лиссаими фархатан, фархатун инда фитрихи ва фархатун инда лиқаи раббихи» дейді саллаллаху алейхи ва саллям. Ораза ұстаушы пенденің, ораза ұстаушы құлдың екі қуанышы бар дейді. Бірінші қуанышы, ол аузын ашқанда бұл дүниеде қуанады дейді. Күнделікті ауызашарда бір қуансақ, міне бүгін үлкен ауызашар, бүгін ауызашар мерекесі,
Алла Тағаланың бізді қонақ ететін, Алла Тағаланың бізге бүгін сый-сияпат беретін, Алла Тағала бізге бүгін ораза ұстауды харам ететін, сондай қуанышты күн. Бүгін ораза ұстауға болмайды. Кімде кім ораза ұстайтын болса, онда ол Алла Тағаланың сый-сияпатын, Алла Тағаланың қонақтығын менсінбегенмен бірдей болады. Сондықтан міне осындай бүгін қуанатын күн. Аллаға шүкір. 30 күн бойына біз Алланың разылығы үшін таңның атысынан күннің батысына дейін ішуден, жеуден, басқа да өмірдің қызықтарынан бас тарттық. Алла Тағаланың құлшылығында таңның атысынан күннің батысына дейін болдық. Міне осыдан кейін біз ауызашар мерекесіне жетіп отырмыз, қуанамыз. Алла Тағала осы қуанышымызды баянды етсін. Сосын екінші қуанышы Алланың құзырына барған уақытта дейді. Алла Тағаланың құзырына барғанда, Алла Тағаламен дидарласқанда, сауабын оразасының көргенде қуанады дейді. Неге? Себебі оразаның сауабы біздің қаперімізге кіріп шықпаған, қиялымызға келмеген, көзіміз көрмеген, құлағымыз естімеген сондай ерекше сауап, ерекше Алла Тағаланың бізге дайындап қойған сый-сияпаты. Алла Тағала бізге сол тосын сыйды нәсіп еткенде қуанады екенбіз. Алла Тағала сол екінші қуанышты баршамызға инша Алла нәсіп етсін. Айт, неге айт деп аталады? Ибн аль-Араби айтады. Айт деген қазақтың әдет деген сөзі, арабтың ада деген сөзі осыдан шығып тұр. Себебі айт әр жылы қайтып айналып, жаңа қуанышпен, жаңаланған қуанышпен қайтып айналып келіп тұра береді дейді. Әдет деген негізі жалпы күнделікті қайталанатын іс. Ал айт осыдан шығып тұр, әр жыл сайын бізге қуанышпен келеді. Жыл сайын бізге осындай жиынмен келеді. Жыл сайын бізге жаңа жаңарумен, жаңа рухани күшпен, сондай ерекше бізге деген рухани деммен, ауыз біршілік ынтымағымен келеді. Сондықтан айт, айт деп аталады екен. Бізге Алла Тағала ерекше бес ерекшелікті, ерекше бес сондай нығметті берген үммет біз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абу Хурайрадан жеткен хадисте айтады: «Утият уммати хамса хисалин фи Рамадан, лам юътаха умматун гайрухум». Менің үмметіме Рамазан айында Алла Тағала ерекше бес нығметті нәсіп еткен дейді. Рамазан айында басқа үмметке оны нәсіп етпеген. Бірінші нығметі, Рамазан айында 30 күн оразада оны өзіміз сездік, күнделікті оны қажет болатын болса мұрнымызбен иіскеп те жүрдік. Халауфу фами саиму атйабу индаллахи мин рихил миск. Яғни ораза ұстаушы адамның аузынан шыққан сәл жағымсыз иіс ол Алланың құзырында мисктің иісінен де артық дейді. Яғни әтірдің иісінен де артық дейді. Бірінші ерекшелік мұсылман үмметіне берген осы дейді. Екінші: «Ватастағфиру лахумул малаикату хатта юфтиру». Екінші ерекшелігі, біз осы күнге жеткенге дейін періштелер күнделікті бізге әр күні истиғфар айтып тұрыпты. Періштелер: «Я, уа Алла, сенің мына момын мұсылман құлдарың ораза ұстап жатыр. Сенің разылығың үшін су ішпей жүр. Сенің разылығыңды тілеп тағамнан бас тартты. Сенің разылығыңды тілеп өмірдің қызықтарынан, таңның атысынан күннің батысына дейін толық бір ай бойына бұл бас тартты. Бұлардың күнәсін кешіре көр. Уа Алла, бұлардың күнәсін кешіре көр. Бұлардың кемшіліктерін, қателіктерін кешіре көр» деп күнделікті періштелер осы күнге дейін бүкіл ораза айына, Рамазан айына бізге истиғфар айтып жүріпті. Бұл Алла Тағаланың тағы бір бізге нәсіп еткен мұсылман үмметіне нығметі. Сосын үшінші нығмет дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: «Ва юзайину Аллаху
кулля яумин жаннатаху. Рамазан айында Алла Тағала әр күні жаннатты әсемдеуге, жаннатты дайындауға тапсырма береді екен, бұйрық береді екен. Әсемдеңдер, жаннатты дайындаңдар деп. Неге? Ваякул, жаннат қайтат. Юшику ибади ән якуфу анхумул му'ната вал әза, ваясиру илейки. Менің сондай құлдарым қазір ораза ұстап жатқан. Менің сондай құлдарым менің разылығым үшін шөлге аштыққа шыдап жатқан. Солар бүкіл қиындықтың бәрінен құтылып, міне, саған кіруге келе жатыр. Сен дайындал деп, күнделікті Рамазан айында бізге Алла Тағала жәннетті дайындапты, құрметті бауырлар. Алла Тағала баршамызға соны нәсіп етсін, иншаалла. وَيُصَفِّدُ فِيهِ مَرَدَةَ الشَّيَاطِينَ فَلَا يُخْلِصُونَ فِيهِ إِلَى مَا كَانَ يُخْلِصُونَ إِلَيْهِ فِي غَيْرِهِ. Бұл айда, Рамазан айында, тағы бір ерекше бізге берген Алла Тағаланың нығметі, сыйы бұл дүниедегі шайтандардың, әбілістердің үлкендерін, көсемдерін, әбден шектен шығып кеткен құтырғандарын кісендеп тастады. Өткенде құқық қорғау органдарының басшыларының бірі айтып жатыр, қалада Рамазан айында қылмыс 70%-ға төмендепті. Ал енді бұл әбілістің немесе шайтанның көсемдерінің өзінің кісенделгенінің белгісемей немене? 70%-ға қылмыстың Рамазан айында қалада төмендеуі, бүкіл әлемде, ислам әлемінде төмендеуі, бұл Рамазанның қасиетін, Рамазанның берекесін, Рамазанның үлкен мектеп екендігін, жалпы біздің адам баласының нәпсісін, адам баласының жан дүниесін, іс-әрекетін, тәрбиелейтін, реттейтін үлкен мектеп екенін білдірмей ме? Міне осындай қасиетті айды, берекелді айды бізге Алла Тағала нәсіп еткен мұсылмандарға. Сосын айтады: وَيَغْفِرُ لَهُمْ فِي آخِرِ لَيْلَةٍ فِيهِ فَقِيلَ لَهُ يَا رَسُولَ اللَّهِ أَهِيَ لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Пайғамбарым саллаллаһу алейхи ва саллям айтып отыр: ең соңғы түні Алла Тағала күнәлерін кешіреді дейді. Соңғы түні момын мұсылмандардың. Сосын сахабалар сұрап отыр: «Уа Расулаллах, уа Алланың елшісі, ол қадір түні ме?» дегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Ла, валакиннал амила иннама юаффа ажруху иза қада амала». Жоқ, ол қадір түні емес дейді. Ол кешегі түн. Ол айттың алдындағы түн. Сол түнді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр дейді. Айттың алдындағы түні біз 30 күн оразамызды, бір ай оразамызды толығымен ұстап біткеннен кейін Алла Тағаланың бізге момын мұсылмандарға нәсіп еткен үлкен нығметі күнәміздің бәрін кешіреді екен. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтпай ма: «Мән сама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин зэмбихи». Кімде кім ораза айын, Рамазан айын иманмен Алладан сауабын үміт етіп ұстайтын болса, оның алдыңғы күнәсінің барлығы кешіріледі дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның мынау хадисі алдыңғы хадисті растап отыр. Яғни соңғы түнге аман есен жеткеннен кейін Алла Тағала күнәнің бәрін кешіріледі. Алла Тағала баршамыздың қателік кемшіліктерімізді кешірсін. Алланың құзырына барғанда күнәдан, қателік кемшіліктен пәк болып, Алланың разылығына ие болған халде жететін болсақ, ол біз үшін екі өмірдің де арманы, біз үшін ең үлкен бақыт. Алла соны баршамызға нәсіп етсін. Тағы бір хадисте, хадис Қудсиде Алла Тағала айтады: «Ибади ли сумтум вали кумтум ирджиу мағфурун лакум». Айт күннің жағдайын айтып отыр. Айттың, біз Алла Тағаланың нығметімен айттың намазына келдік, барлығымыз отырмыз. Осыдан кейін айт намазын бітіргеннен кейін Алла Тағала бізге айтады екен: «Уа менің құлдарым, пенделерім,
сендер менің разылығым үшін оразаны ұстадыңдар. Менің разылығым үшін түндерді намазмен өткіздіңдер. Міне менің разылығым үшін айт намазына келдіңдер. Енді үйлеріңе қайтыңдар, арғарата мерекелеңдер, тойлаңдар, қуаныңдар, күнәлерің кешірілген, күнәден пәк болған халде қайтыңдар деп бізге айтады екен Алла Тағала. Бұл айт намазының, айт күнінің ерекшелігі Алла Тағала бізге нәсіп еткен. Ибн Аббас радиаллаху анху тағы бір риуаятта айтады: إذا كان يوم الفطر هبطت الملائكة إلى الأرض فيقومون على أفواه السكك ينادون بصوت يسمعه جميع من خلق الله من خلق الله إلا الجن والإنس. Айт күні болған кезде дейді. Айт күні, яғни ауызашар мерекесі болған. Бүгінгі күнді айтып отыр. Алла Тағаланың періштелері жердің бетіне түседі дейді. Жердің бетіне түсіп, олар кәдімгі әрбір көшенің бас жағында тұрып алады дейді. Әрбір көшенің бас жағына тұрып алып, айтады екен, жариялайды екен. Олардың сөзін, олардың айтып атқан хабарландыруын жындардан, адамдардан басқа жаратылыстың барлығы естиді екен. Біз естімейміз. Бұл келіп тұрған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келіп тұрған хадис, Ибн Аббас жеткізіп тұр. Олар айтады дейді: "Я уммата Мухаммадин, ухруджу иля раббин карим". Таңда: "Ва Мухаммедтің үмметі, сендер сондай жомарт Раббыларыңа қарай үйден шығыңдар" дейді. "Юътил джазил ва йағфиру дзамбал азим". Үлкен сендерге ол Раббыларың, егер айт намазына шығатын болсаңдар, мешітке келетін болсаңдар, айт намазы оқылатын жерлерге жиналатын болсаңдар, Алла Тағала ол сондай Раббыларың сендердің үлкен ұлы сауапты береді. "Ваяғфиру дзамбал азим". Үлкен, қандай үлкен, қандай ауыр болса да күнәларыңды кешіреді. "Фаиза баразу иля мусаллахум якулу Аллаху азза ва джалла: Я малаикати, ма джазау л-аджири иза амила амала". Сосын сол періштенің даусын естіген, соны орындаған Алланың құлдары мешітке қарай келеді, намаз оқитын, айт намаз оқитын жерлерге, орындарға қарай шығады дейді. Сол уақытта Алла Тағала періштелерін айтады екен: "Уа менің періштелерім, қандай да бір амал еткен, еңбектенген, сауапты қалаған адамның, құлдың, оның сый-сияпаты не болады?" дегенде періштелер айтады дейді: "Илахуна ва сайидуна ан туаффияху ажраху". Періштелер айтады дейді: "Уа Тәңіріміз, уа Раббымыз, біздің мырзамыз, егер де олар амал еткен болса, олардың жазасы, олардың сыйы, сен оларға амалының сауабын толығымен беруің" дейді. Сол уақытта Алла Тағаланың айтатыны: "Инни ушхидукум анни қад жаалту сауабахум мин сиямихим ва қиямихим ридаи ва мағфирати инсарифу мағфуран лакум". "Ва періштелерім, сендер куә болыңдар" дейді. Осылай жариялайды екен. "Сендер куә болыңдар, олардың оразаларының, олардың оқыған намаздарының, түнгі намаздарының, айт намазының сауабы, сыйы менің разылығым" дейді. "Және менің мағфиратым, менің кешірімім". Енді олар айт намазынан күнәләрі, қателіктері кешірілген халде тарасын дейді. Алла Тағаланың бізге нәсіп ететін сыйы оразамыз, тарауық намаздарымыз, айт намазымыз үшін разылығы екен. Алла Тағала баршамыздан разы болсын. Алла Тағала баршамыздың құлшылықтарымызды қабыл етсін. Бүгінгі күн бұл шүкір ететін күн. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Вали тукмилу л-иддата вали тукаббиру Аллаха аля ма хадакум ва лааллакум ташкурун" дейді. Айт күні келгенде сендер Алла Тағалаға тәкбір айтыңдар, Алла Тағаланы ұлықтаңдар дейді.
Алла Тағаланы ұлықтауларың үшін осы міндеттелді, жүктелді. Біз жаңа мінберге көтерілгенде Алланы ұлықтадық, тәкбірімізді айттық. Үйден шыққанда тәкбірімізді айтып шығуымыз керек. Алланы ұлықтап. Себебі бүгін Алланы ұлықтайтын күн. Сосын уәләлләкум тәшкүрун. Және Аллаға шүкір етулерің үшін. Бұның барлығы да Алланың бізге нығметі, Алланың мейірімі. Аллаға біз шүкір етсек, келесі жылғы Рамазанға бізді аман есен жеткізіп, иншалла, тағы да сондай сауапты нәсіп етеді. Алла Тағала оразамызға, құлшылықтарымызға бізге уәде еткен дәрежелерді, нығметті, сый-сияпатты, сауапты бізге нәсіп етеді, егер біз шүкір ететін болсақ. Бұл күні біз шүкір ететін мереке. Сондықтан Алла Тағалаға мың тәубе, Алла Тағалаға сансыз шүкірлер, мақтаулар болсын. Алла Тағала бізді мұсылман етті. Алла Тағала бізді осы күнге аман есен жеткізді. Алла Тағала тағы бір аят айтады: «Ла ин шакартум ла азиданнакум, ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид». Егер сендер шүкірлік етсеңдер, яғни Алла Тағалаға тәубе деп Алла Тағала берген жақсылықтың, игіліктің қадірін білсеңдер, онда мен арттырып беремін дейді. Шүкір етсек бұл айтта, бұл Рамазанды аман есен өткізгенімізге шүкір етіп, тәубе дейтін болсақ, Алла Тағала арттырып, келесі Рамазанға аман есен иншалла жеткізеді. Баршамызға соны нәсіп етсін. Рамазаннан Рамазанға тек қана жақсылықпен, игілікпен, елдің амандығымен, жұрттың тыныштығымен жетуді баршамызға нәсіп етсін. Отбасыларымыз аман болсын. Бұл күнді Алла Тағала бізге игілікті, құтты, мұбарақ күн етсін иншалла. Айт намазына қатысты, айттың күніне байланысты бірнеше мәселелер бар. Бұл айтқа біз барлығымыз жуынып, әдемі киімдерімізді киіп шықтық. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның ол сүннеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам айтқа арнайы ғұсылын құйынып, сонымен әр жылы айтта киетін арнайы шапан болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламда. Сол шапанды киіп шығатын болған. Неге? Себебі біз баршамыз бүгін Алла Тағаланың қонақтары ретінде келіп отырмыз. Сіз егер біреудің үлкен бір басшылардың үйіне немесе сондай бір қонақтығына баратын болсаңыз, бар жарарыңызды киіп, әдемілеп дайындалып барасыз ғой. Сол секілді одан да көбірек дайындалып біз айтқа келуіміз керек екен. Сосын ораза айтта біз үйден бір нәрсені жеп шығуымыз сүннет. Құрбан айтты, жемей айт намазынан кейін барып ауыздашу керек. Яғни содан кейін барып, мүмкіндік болса құрбандықтың етімен ауыз ашып тамақты жеп бастаған дұрыс. А бірақ ораза айтты басқа. Біз ораза айтты ауызымыздың ашық Алла Тағаланың қонақтығын қабылдағандығымызды көрсетіп, соны жариялап шығуымыз керек екен. Сондықтан бұл біздің ораза айттағы сүннеттердің бірі. Басқа біз уағыздарымызда да ол мәселені айттық. Бүгін енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның сүннетін барынша орындайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам айттан кейін сахабалар бір-бірін құттықтайтын болған. Бір-біріне жақсы тілек айтады. Бүгін ауыз біршіліктің, ынтымақтың, бауырмалдықтың мерекесі. Бүгін ренжіскендер бір-бірімен жарасу керек. Бүгін бір-біріне артық сөз айтып қойғандар кешірім сұрау керек. Бүгін тағы да басқа қателіктер жасап жүргендер қателіктеріне истиғфар айтып, Алладан кешірім сұрап, себебі Алла Тағала бүгін күнәларды кешіретін күн. Сөйтіп барша мұсылмандарға дұға ететін күн. Бүгін бір-бірімізге жақсылықты барынша тілеп, барынша дұға етіп, барынша солай игілікті, жақсылықты үйренетін де күн. Сондықтан Алла Тағала ауыз бірлік ынтымағымызды дайымда осылай тұрақты етсін. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның сүннеті айт намазына келгеннен кейін қайтатын уақытта халафат тариқ дейді. Басқа жолмен қайтатын болған екен. Неге? Себебі қадамдары үйіне қайтқанша көбірек болсын біріншіден. Екіншіден көбірек бізге келе жатқан уақытта жолда сол тас болсын, тал болсын, басқа мақлұқаттардың барлығы біздің айт намазға келе жатқанымызға куә болады ертең Алланың құзырында. Егер біз басқа жолмен қайтатын болсақ, онда сол Алланың құзырында куәлер ертең
көбейеді. Одан кейін сол жолмен келе жатқан уақытта біраз адамдарға амандасып келсек, қайтатын уақытта тағы басқаларына амандасып, басқаларына дұға етіп, басқаларына айттап, сөйтіп қайтамыз, ол айттың мақсатын орындауға тағы да көбірек көмектеседі. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бұл сүннетінде барынша орындауға тырысайық. Сонымен қатар бүгін туыстардың бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста болатын күні. Кейбір байланыспаған туыстарыңызға, біраздан бері хабарласпай қалған туыстарыңызға барып зиярат ете алмасаңыз, хабарласыңыз, құттықтаңыз. Бүгін хабарын алып, ол көңілін сұраңыз, ауырып жатқан туыстарыңыз, жақындарыңыз болатын болса. Бүгін туыстық қарым-қатынасты одан сайын нығайтатын күн. Себебі туыстық қарым-қатынас біздің дінімізде ол үлкен жауапкершілігі, үлкен қарым-қатынас. Алла тағала Құран кімінетет, «Уаттақуллаха ләзі тәсәәлуна бихи вәл архам» дейді. Сендер Алла тағалаға тақуалық етіп, Алладан қорқыңдар, және туыстық қарым-қатынастарыңа сақ болыңдар, туыстық қарым-қатынастарыңды үзбеңдер дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтады: «Мән кана юмину биллахи вәл яумил ахири фәлясил рахима». Кімде кім Аллаға ахирет күніне иман келтірген болса, онда ол туыстық қарым-қатынасын нығайтсын дейді. Туыстық қарым-қатынасын үзбесін дейді. Сондықтан айт күні біздің туыстық қарым-қатынастарымыз нығаймайтын болса, айт күні біз туыстарға байланысып, хабарласып, оларды құттықтап, оларға айттап барып, сондай бір жағымды қарым-қатынастарды айт күні жасамайтын болсақ, онда басқа күні жасау мүлдем мүмкін емес болуы да мүмкін. Сондықтан Алла тағала туыстық қарым-қатынастарымыздың үзілуінен баршамызды сақтасын. Бүгін демек қуанышты күн, бүгін демек Алла тағаланың қонақтығы болатын күн. Сондықтан, құрметті жамағат, біз әрдайым мешіттеріміздің жанында айт намазынан кейін барынша бір дәстүрлі сипатта ұлттық құндылықтарымызды да насихаттап, өзіміздің дінімізбен біте қайнасып, дамып келе жатқан, біте қайнасып, бізбен бірге өмір сүріп келе жатқан ұлттық ойындарды ұйымдастырып, басқа да мында Құдай қаласа бауырсақтарды пісіріп, айтпен құттықтайық жамағатымызды. Айттың мерекесін, қуанышын сезіндірейік деген мақсатта осындай шараларды өткізіп жатырмыз. Қазір айт намазынан кейін баршаңыз қалып, тамашалап, бірге қатысып, ойнап, қуанып, бір-бірімізді құттықтап, сондай бір бауырмалдық, сондай бір ұжымдық, қоғамдық бір қарым-қатынаста иншалла болайық. Сосын сағат 9-дан кейін Алла жазса, балалар енді кішкене ұйқысы қанатын уақыт деп отырмыз. Мына жерде арнайы балаларға арналған біздің бағдарламамыз бар. Біздің қуанышты сезіну керек. Біздің жақындарымыз, ол біздің балашағамыз, отбасымыз. Бұл айттың қуанышын, айттың мерекесін, айттың осындай ерекше күн екенін біздің отбасыларымыз көбірек сезіну керек. Айттың үлкен нығмет екенін сезіну керек. Сонда олар Құдай қаласа балашағамыз өскен кезде Рамазанды сағынып күтетін болады. Айтты сағынып күтетін болады. Исламның тәлімімен, тәрбиесімен кәдімгі өмір сүріп, исламмен өсетін болады. Сондықтан қазір сағат 9-дардан кейін иншалла мына жерде балаларға арналған ойын алаңдары болады. Балаларға арналған сондай кішігірім жарыстар, сайыстар ұйымдастырылады. Олардың барлығына міне біздің мешіттің ұжымы, осы мешіттің имамдары сыйлықтарды алып келіп, әрбір жаңағы бір жетістікке жеткен біздің бүлдіршіндерімізге арнайы тағайындап отырған сыйлықтар да бар. Соның барлығын иншалла қазір намаздан кейін өздеріңіз қатысып, барып балашағаларыңызды алып келіп, сондай бүгін мерекені айтты сезінейік иншалла. Алла тағала мынау елдің амандығын, жұртымыздың тыныштығын дайымда тұрақты етсін. Алла тағала осы елдегі игіліктен, ауызбіршілік, ынтымақтан бізді айырмасын. Алда Алла тағала бүгінгі айт мерекесін тағы да баршамызға мұбарак қылсын. Алла разы болсын. Енді қазір Құдай қаласа айт намазына тұрамыз. Айт намазын өздеріңіз жақсы білесіздер. Ол 4 тәкбірлі намаз. Бірінші қамат, азан айт намазында айтылмайды. Бірінші тәкбірден кейін сәна дұғасын оқып, одан кейін 3 тәкбірді айтып, 3 тәкбірден кейін арғата
Фатиха Замсурені оқып, одан кейін бар рукуға барамыз. Екіншісінде Фатиха Замсурені оқып болғаннан кейін екінші ракетте үш тәкбірді айтып, төртінші тәкбірде рукуға баратын боламыз. Сосын қалғаны әдеттегі намаздар секілді орындалады. Сондықтан осы рукуға баратын кезде, тәкбірлерді айтатын кезде қателесіп қалмай, құрметті жамағат, Алла Тағала ниеттеріңізді осы мешітке, Алланың үйіне басып келген қадамдарыңызды сауапқа жазсын. Субханак ва бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк. Бирахматуллах.